Қайырлы күн, достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бірге жинайтын боламыз. Бұл жолы өз үйім емес, ауылдағы ата-енемнің үйін жинаймыз. Мен ата-енем үйіне көп барып тұрамын. Бұл үйде келін жоқ болғаннан кейін көбірек келемін. Және де қалада болғанша ауылға да келіп кетейін деп көп келіп тұрамын. Осылай уборканы бастап кеттім. Бірінші кухнядан бастадым. Кухнядағы ыдыстарды бәрін тазалап, жуып алдым. Одан кейін басқа бөлмелерді бөлек ұстап, жан сүртіп пол жуатын боламыз. Және де менің енемді өте тазалаймады. Және өте жақсы адам. Мүлдем бәле іздемейді, ұрыс іздемейді. Тып-тыныш қана өмір сүрген жақсы көреді. Енемнен үйренгенім көп, үйренерім де көп, өте сабырлы. Сонда ерекше жазылған деп айта аламын. Тура менің енем сияқты бұйырсын деп қорықпайтын, потому что енем өте жақсы. Өзім анам сияқты жақсы көремін. Сол үшін де келіп барынша көмектесуге, осында көп болуға тырысамын. Және де менің қыздарым да тез сағынып кетеді. Әже емес, ана сияқты деймін ба. Прям әжесі екен байқамады, қатты жақсы көреді. Всегда бірдеңе көтеріп келеді, мүлдем ұрыспайды. Солай әжелер осыншалықты жақсы көруге болады екен немерелерін деп ойламаппын. Солай үшін жығызды болсын сіздерге де. Осылай одан кейін газды жудым. Осы темірге әзелек тепсеңіздер еріп тұрады, одан кейін қырып тастайсыздар. Негізде сіздер жуып тастаңыздар бұндай кір болып кетпейді. Бұл жердікін жумаған ғой. Сонымен осы жолы жудым. Май болса өте онша емес көрінеді ғой. Сол үшін тазалап тұрған дұрыс. Және де біз фольга қоямыз ауылға, потому что көп болмаймыз, аптасына бір ақ рет жуамыз. Және де осы үйдегі қайын сіңлім де бізбен тұрып жатыр ғой, студент оқып жатыр қалада. Қайын інім де бізбен тұрады, барлығы уақытша тұрып жатыр. Негізі біз бөлек тұрамыз. Солай. Осылай менің видеомды соңына дейін көріп шығыңыздар. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытып кетпеңіздер. Сосын еді пелесостап тазалап бастап кеттім. Және де осы Рава Клин деген пелесос алған ғой енем жақын арада. Бір екі аптама болған. Прям күшті екен, маған да ұнап қалды. Негізі алу керек, әрбір үйде болу керек нәрсе екен. Сонымен қызығып кеттім. Бұл нәрсеге қызықпайтын, негізі кейін үлкенірек үйге көшкенде аламыз деп. Сол кезде бұйыратын шығар. Бүткіл палаттардың бәрін тазалап қойған енем. Стол орындықтардың бәрін кірін кетіреді дейді. Солай әлі де үйренетін нәрсеміз көп, ішінде толықтай түсін кеткен жоқпыз. Өте жақсы нәрсе, еще бағасына сай екен, қымбат тұрады екен. Осылай кімнің үйінде бар және де қандай артықшылықтарын байқадыңыздар, комментарияға жаза кетіңіздер. Одан кейін қолды жинап шықтым. Осы жерде негізі диван болу керек. Мүмкін бір айдан кейін келетін шығар, заказ беріп қойыпты. Қызым да көмектесіп жатыр маған үй жинағанды. Үшеуі шашқанда да жақсы шашады, үй жинауға да көмектеседі. Осылай, және мына жерде гүлдер өте әдемі, байқадыңыз ба? Мен енем жақсы көреді гүл өсіргенді.
неше түрлүсү бар. Бул бизде кириберис. Кириберисти де жакшылап тазалап, шандарын сүртүп, булун жууп чыктым. Бул жерде де гүлдөрүбүз бар, өтө әдемі. Және де бізде кыс катты болот, именно ауылда кар көп болот. А калада бул сыякта кар болмайды. Кызыкчы. Бул енді тауга жакын жер болгондон кийин өтө суук болот осы ауылыбыз. Биздин ауыл Шахпагада, яғни таулы жакта ғой, Шымкент пен Тараздын ортасында. Шымкент өте ыстық, Тараздық ауылдар онша ыстық болмайды. Таулы жерде орналасқан, яғни. Сосын бүткіл жерін болын жуып шықтым. Оңай болған жоқ, шаршап кетем. Негізі швабра ала салу керек еді. Және де осы полды жуам деп қой, менің халатым сіздер шығып кеткен. Апырында Аустырстан сіздер шығып кеткен кейгім кеме қалды. Сосын жуынатын бөлмені тазаладым. Ракфиналарда жуып, полды жуып, тазалап алдым. Және душта да жудым. Бұл жердегі уборка қалаға қарағанда ұзағырақ болады. Енді қанша дегенмен үлкен үй болғансын. Оңай емес. Но қиын да емес. Бізде асоба жұмыс жоқ алды. Ешін ағанда басқа сыр, сомаймын, номал бар үйде. Сондай көп жұмыс жоқ. Менің бүгінгі видеом ұнаса лайк бас, комментария қалдырды ұмытпаңыз. Келесі кездескенше.